Сақпарат. Павлодар облысында қылмыстар саны күрт төмендеді. Жыл басынан бері былтырғымен салыстырғанда 1769 дертке азайды. Бұл туралы Павлодар облысының өңірлік коммуникациялық қызметінде өткен брифингте айтылды. Былтырғы жылмен салыстырғанда қылмыстық істің біраз азайғанын байқадық. Яғни 6141 деректен 4372-ге дейін төмендеген. Сонымен қатар қоғамдық орындарда жасалатын қылмыстар да азайды. Статистика 857 деректі көрсетеді. Оның ішінде көшеде жасалған қылмыстардың 569 дерегі анықталды. Қылмыстар түрлері бойынша төмендеу байқалады. Ұрлықтар 42.6%-ға азайды. Бұзақылықтар 27.1%-ға азайды. Бөтен мүлікті ұрлау 49.7%-ға азайды. Мал ұрлығы 36.8%-ға азайды. В результате усиления предупредительно-профилактической работы произошло снижение. Алдын алу ескерту жұмыстарын күшейту нәтижесінде мынадай көрсеткіштер анықталды. Бұрын істі болған тұлғалар жасаған қылмыстар 9.9%-ға азайды. Мас күйде жасалған қылмыстар 4.3%-ға азайды. Отбасы тұрмыстық қатынастарындағы қылмыстар 14.5%-ға азайды. Выработан ряд организационно-практических мер. Аймақтағы жиі жасалатын қылмыстарды ескере отыра ұйымдастырушылық шаралар әзірленді. Қолға алынған іс аймақтағы қылмыстарды бақылауға және оны әлеуметтік деңгейде тұрақтандыруға бағытталған. Сонымен қатар мемлекет басшысының жолдауы аясында қолжетімді полиция қарқынды жүзеге асуда. Это не означает, что мы везде поставим полицейских и у нас будет очень много полицейских. Бұл барлық жерде полиция қызметкерлері болады деген сөз емес. Полиция қызметкерлері қажетті жерлерде ғана болады. Біз қаланы қауіпсіз және қауіпті аймақтарға бөле отыра сол жерлерді қадағалаймыз. Мысалы, адамдар көп шоғырланған жұмыс орындары, шара өткен жерлер, ал қауіпті болып табылатын үй алаңдарында полиция қызметкерлері міндеттеледі. Қоғамдық тәртіпті сақтауға тұрғындар да атсалысады. Аймағымызда 300-ден астам қоғамдық бірліктерде мыңнан астам белсенді бар. Олар полиция қызметкерлерімен бірге 59 құқық бұзушылықтың бетін ашты. Мөлдір Сағидолла, Әмір Ирланұлы, Ертіс Ақпарат.